Құрметті достар, қазақ әдебиетінің классигі, көрнекті ғалым, қоғам қайраткері Мұхтар Әуезовтің туғанына 125 жыл толуына орай Мұхтар Әуезовті оқимыз атты халықаралық байқауына қатысушы Көкпекті ауылдық модельді кітапханасының аға кітапханашысы Рахимкулова Гүлжан. Қысқы түн. Қыстың ұзақ түні. Үлкен таудың ішінде жел гүлдеп соғып, ақ боран ұйтқып ойнап тұр. Қараңғы тұманды түннің жанды шошытып, суығы қаһарлы. Ашуы келіп, аласұрған қатты дауыл бетке қарсы қараған затты жерге қаққандай болып құлшынып тұр. Ысқырып бұлқынып, жынданып келе жатқан жолында беті қара жартас, жапырағынан айрылған әлсіз ағаш, қарауытқан кешкінек қора көрінсе де екпіндеп келіп, кеудесімен соғып, ақ түтек боранның қиыршықтанған ақ тозанын шашып, беттерін дамыл алмай көміп тұр. Долы желдің айдауына түсіп, түтіндей болып, ала қашықтан ұзақ қар ұйтқып келіп, қуыш жердің бетін басып жатыр. Шын тау тентек желдің ашуы мен ойнағына қарап, тұманды ойға батқандай, бас жағы бұлтқа араласып, мұнарланып түнеріп тұр. Ақ боран көк пен жерді бір-біріне араластырғандай, аспандағы ай жұлдыз, жердегі қара құрадан ешбір белгі жоқ, айнала аппақ болып тұтасып алған. Биік тауға екпіндеп ойнап шығып, шын басында өнеріне сүйіскендей ойнап салып, етекке қарай ысқырып құлап жөнелгенде, долы дауыл сай басында жын перінің күйіне билегендей болады. Ағындап құтырып келіп, жартасқа соғып қорқытпақ болып, көрегін басып гүлдейді. Жел тармып, шанын аспанға шақырып, ақ көбігін атқытып шабынады. Біреше жабысып келіп, құшақтап, жарығына кіріп, ысқырып, тербетіп, оятпақшы болады. Кейде одан өтіп, өзектегі қалтырап, жауран тұрған жас тоғайға келіп, жерге шебін басып, егізіп, тәжім еткізіп, арасынан суылдап бұрып, қағып ойнап өтеді. Кей-кейде бұның бәрін тастап, ұрысайға тығылып отырған кішкене қораның үстіне келіп, ақ түтек болып, ұйтқып ойнаған салып, жер жүзінен жоғалтпақшы болады. Суық болып үскіріп, боран болып, аласұрып, әлсіз адамға қыр көрсеткендей қаһарланады. Кішкене үйдің іші жүдеу, сарылған сары уайымның таңбасы үй ішіне түскендей, пештің қырында тұрған жалаң бас лампа үй ішіндегі қараңғылықты зорға жеңіп, жалпылдап ала көлеңке болып жанып тұр. Үй ішінің барлық жаны құраған кемпір мен шал және он шақты жасқа келген ауру бала. Кемпір шалдың бұдан бір ай бұрын сүзектен өлген келіні мен азамат баласынан қалған жалғыз ұрпақ осы бала еді. Бұл да он шақты күннен бері қарай күзек болып, қазірге ауру қатайып, хал үстінде жатыр. Бала сағат сайын нашарлап, сөнуге айналған жарықтай төмендеп барады. Кемпір шал айласы бітіп, әлі құрып, көздерінің ұлы жастары ағып, мойындарына бұршақ салып, тілеу тілейді. Ержеткен бала мен келін өлген, жанашыр жан жоқ. Бүгін соғып тұрған боран жалғыз бүгін емес, қыстай соққан. Бір жағы соның салдарынан, бір жағы баласы ауру болғандықтан, қолдағы азық аулап, малы күтілмей, бәрі де жұртау таусылған.